Тарихи референдумда әр адам таңба қалдыруы тиіс. Тура 18 күннен кейін өтетін жалпы халықтық дауыс беруге қатысты үгіт-насихат жұмысы солтүстік Қазақстан облысында қызу жүргізіліп жатыр. Атом электр станциясын салу жөніндегі өңірлік халықтық штабтың жас мүшелері тұрғындар көп жүретін жерлерге және орталықтарға баруда. Олардың қолында жадынама қағаз бар. Онда АЭС бізге не үшін керек, несімен қауіпсіз және не береді деген сауалдарға жауап табылады. Біле жүрген маңызды, бір келі ядралық отынды жағу, екі вагон көмір жаққанмен тең екен. Сонымен қатар, заманауи станция жылына 100 миллиард теңген үнемдеуге мүмкіндік береді. Жалынды жастар маңызды жұмысты әрмен қарай жалғастырмақ. Біз халықтық штабтың белсенділері болғандықтан осы Петропавл қаласының тұрғындарына үгіттік материалды таратудамыз. Осы материалдарда АЭС-ті не үшін салу қажет екендігі көрсетілген, және де оның жақсы шақтары туралы айтылып өткен, АЭС-тің салыну туралы. Қазіргі таңда 5000 адамға осындай үгіттік материал тараттық, және де осы жұмысымызды біз 4 қазанға дейін жалғастыруда ойдамыз.